Сәлем, құрметті көрермен, сіздермен және бүгін мен 14.0 версиясына не қосатынын айтамын, және де қосса қашан шығады айтайын ба қазір. Мінекей, шынымен де міне көп адамдар айтқан, қашан пуш қосады, 13.0 версиясына қосады. Бұл версияда енді қосатын болады. Еще блок слизень. Вообще, еще басымызға қоя алатын боламыз. Сосын кейін басты солар. Сосын кейін бір моб болады, пайда болады. Қосылмаған бізде кемпір или ведьма. Мінекей, қараңыздар. Біз ана обычный ана игроктарға кіреміз ғой, осы версияда енді тағы қазір бүйтіп бүйтіп сіз басқа елдесіз, сосын кейін оған кіре алмайсыздар. Ондай болды пайда. Ол тек қана IP мен портты білу керек, содан кейін қосыласыз. Міне, ол конец января, қаңтардың соңғы күнде 31-не или 1-не шығады. 1 февральда 2014 годта. Или же 31-не қосылады. Так что күтеміз. Бұл статья ссылкада болады. Ссылкада жарайды, осыда бітейік. Ал сіздермен болып аман сау болыңыздар. Аманда жүздескенше.